Мемлекетті құрайтын да, экономиканы жасайтын да адамдар. Ендеше, қоғамдық саяси тұрақтылық болмай, экономикалық қуаттылыққа да жол жоқ. Президенттің бұл мәселені алға шығаруының астарында осындай маңыздылық жатыр. Демек, ендігі кезек экономикада. Қасым Жомарт Тоқаев шикізатқа байланған менталитеттен бас тартуға бастаған тәрізді. Қарқынды дамыған және инклюзивті экономика жайында Гүлжан Марқабаева. Бізде қазір не көп, ұлттық компания көп, онда істейтін адамдардың саны да көп. Осыдан бірнеше жыл бұрын кезілген түсініксіз жағдайда ұлттық компания ашып ал деген әзіл қазынетті кезіп кеткентін. Қазір елде 3 ұлттық басқарушы холдинг, 1 ұлттық холдинг, 19 ұлттық компания бар. Оларға еншілес 500 компанияда 300 мың адам жұмыс істейді. Саны бар, сапасы жоқ квазимемлекеттік компаниялар құруға осыдан 2 ай бұрын, яғни 3 шілдеде Қасым Жомарт Тоқаев мораторий жариялаған. Президент алғашқы жолдауында ұлттық компанияларды да, сонда істейтін қызметкерлерді де қысқартуды тапсырды. Парламент и правительство. Үкімет есеп комитетімен бірлесіп, 3 айда мемлекеттік холдингтер мен ұлттық компаниялардың тиімділігін анықтау үшін талдау жүргізуі тиіс. Квазимемлекеттік компаниялар көп жағдайда өзара бәсекеге түседі. Тұрғын үй саласында 7 мемлекеттік оператор жұмыс істейді. Бұл тек орталық деңгейдегі ахуал. Мемлекеттік компаниялардың санын қысқартуға болады және солай ету керек. Түркістанда азық-түлік қымбаттады. Мысалы, былтыр күріштің келісі 250 теңге болса, биыл 350 теңгеге жеткен. 100 теңге айырмашылық әсіресе әлеуметтік әлсіз топтардың қалтасына қосымша салмақ. Мемлекет басшысы азық-түлік бағасын реттеу керек деді. Осыдан бір жыл бұрын еттің бағасы 1000 теңге болатын, жылқының еті 1200 болатын. Кеше мен базарға барсам, 2100 болып жатыр. Бұл не деген сұмдық? 2 келі ет алатын болсаң, 5000 теңгеміз кетейін деп отыр. Базарды реттеу мәселесіне тапсырма қатаң беріп, осыны орындаса. Ал әуе билеті неге қымбат? Бұл сұраққа президенттің өзі де жауап естігісі келген. Қазақстанда билет тіпті Еуропамен салыстырғанда 30%-ке қымбат деген салыстырмалы мысал айтылды. Әуеде қымбат, жерде қат, билет мәселесін шешу тапсырылды. Тарифтердің құнын түсіру мақсатында ағымдағы жылы 1 мамырда 1 отандық төмен бюджетті Флай Арыстан тасымалдаушы жұмысын бастады. Орындалатын рейстер саны күнімен 14-тен 28 жиелікке дейін арттыруға жоспарланып отыр. Қарқынды экономика құру үшін шағын және орта бизнесті дамыту керек. Бизнесті қолдауға мемлекет тарапынан аз көмек беріліп жатқан жоқ, бірақ соның шарапатын барлық шаруашылықтар көріп отыр деуге де болмайды. Бұдан президент те хабардар. Қаржылай қолдаудың игілігін жергілікті билікпен байланысы бар шаруашылықтар ғана көріп отыр. Шын мәнісінде жаңа жобалар бойынша компаниялар құрылып, жұмыс орындары ашылуы керек еді. Бұл қарапайым заттардың экономикасына тікелей байланысты. Бірақ жергілікті әкімдер ұйымдастыру жұмыстарын талапқа сай орындамаған. Осыған орай есеп комитетіне және қаржы министрлігіне қаражаттың жұмсалуын қатаң бақылауға алуды тапсырамын. Елімізде кәсіпкерлікті дамытудың үлгі боларлық мысалдары жеткілікті. Біз шағын кәсіпкерлікті бүкіл қоғам болып қолдауымыз керек. Поручаю правительству разработать законодательную основу освобождения компаний микро и малого бизнеса от уплаты налога на доход сроком на 3 года. Сонымен 2020 жылының қаңтарынан шағын және орта кәсіпкерлік салықтан босайды және осы уақыттан 3 жылға тексеруден құтылады. Бірақ мұндай сенім жауапкершіліктен құтқармайды. Бизнес субъектісі қандай да бір талаптарды, әсіресе санитарлық ережелерді сақтамаса, кәсібі жабылады, кәсіпкер жауапқа тартылады. Система государственной финансовой поддержки малого среднего бизнеса. Шағын және орта бизнеске мемлекет тарапынан қаржылай қолдау көрсету жүйесін жаңа жобаларға басымдық бере отырып қайта құру қажет. Үкіметке бизнестің жаңа жол картасы аясында осы мақсатқа алдағы 3 жылда қосымша 250 миллиард теңге бөлуді тапсырамын. Әлеуметтік бағыттар, отбасы бизнесін құруға, көп балалы және жағдайы төмен отбасыларға баса мән беріп, бизнесті қолдаудың жаңа әдістерін енгізу керек. Отбасылық бизнес баста бір емес бірнеше әулеттің жағдайын түзеген мысалдар аз емес. Талдықорғандық Дәурен Талипов солардың бірі. Бірнеше мейрамханасы бар кәсіпкер президенттің бастамалары бизнеске үлкен көмек дейді. Әсіресе кәсіпке келген 12 жылда тексеруден зәбір көрген кәсіпкер жасырмайды. Бүгінгі күнге 4 кафеміз бар осы жерде. Ары қарай ашыламыз деген ойда бар, стратегиямызда бар. Шынымен де осы 12 жылдың ішінде
тексерісі де көп болды. Жан жақтан енді тексерін органдар да көп келіп атыр ғой. Сондықтан енді бұл да кәсіпкерге жақсы болады, тексерісті азайтатын болса. Ауыл шаруашылығы кешенін дамыту азайтылмайды. Өзімізді таза өніммен қамтуға зор әлеует бар, бірақ соны кәдеге жарата алмай жүрміз. Президент 2030 жылға дейін суармалы жердің көлемін 3 миллион гектарға жеткізу қажет дейді. Сонда ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемі 4,5 есеге өседі. Жолдауда президент көпшілік естігісі келген мәселелерді қозғады. Жұртшылықты толғандырып жүрген жер мәселесіне арнайы тоқталғым келеді. Мемлекет басшысы ретінде тағы да мәлімдеймін. Жеріміз шетелдіктерге сатылмайды. Оған жол берілмейді. Бұл мәселе бойынша қауесет таратуды доғару керек. Бірақ жерді тиімді пайдалануды қамтамасыз ету біздің міндетіміз. Президент үкіметке жолдауда ауыл ел бесігі бағдарламасын іске асыру үшін алдағы 3 жылда 90 миллиард теңге бөлуді тапсырды. Яғни жыл сайын 30 миллиард теңге ауыз су, газ тарту, мектеп, аурухана салуға жұмсалмақ. Осы ретте «Гүлденсе ауыл, гүлденеміз бәріміз» деген тіркес тілімізге орала береді. Ауылдың ахуалы жақсарса, ел экономикасы өседі. Десе де жалпы ішкі өнім өскенмен мүліктік теңсіздік тенденциясы деңгейде, ал бұл қоғам үшін қауіпті құбылыс. Справедливое налогообложение и разумное финансовое регулирование. Ұлттық табыстың әділ бөлуіне баса мән бере отырып, салық жүйесін жаңғыртуға жет деп санаймын. Үкімет әлеуметтік төлемдер көлемінің артып келе жатқанына да назар аударуы тиіс. Бір жағынан бұл алымдар әлеуметтік және зейнетақы жүйесінің тұрақтылығын қамтамасыз етеді. Бірақ жұмыс берушілер жұмыс орындарын ашуға және еңбекақыны арттыруға мүдделі болмай қалама деген қауіп бар. Көлеңкелі бизнес белең алады. Сондықтан үкіметке 5%-тік қосымша зейнетақы төлемін енгізу мәселесін 2023 жылға дейін шегеруді тапсырамын. Кейін бұл мәселеге қайта ораламыз. Қазақстанның банк секторы сауығып кете қоймады. Біріне артық, біріне кем соңғы 5 жылда заңды тұлғалар мен шағын және орта кәсіпкерлікті несиелендіру 13%-ке кемеген. Ал әлеуметтік аз қамтылғандардың банкке қарызы әлеуметтік һәм саяси шиеленіске ұласатынын да көрдік. Ұлттық қор қаражатының ағымдағы мәселелерді шешуге жұмсалуын қысқарту қажет. Бұл келешек ұрпақтың қаржысы. Ұлттық қордың трансферттері бәсекеге қабілетті экономиканы қалыптастыруға ғана бөлінуі керек. Кепілдендірілген трансферт көлемі 2022 жылдан бастап бірте-бірте 2 триллион теңгеге дейін азаюы тиіс. Сонымен Қасым Жомарт Тоқаевтың алғашқы жолдауы 5 бағыт, 5 орасан міндет. Соның үшіншісі біз бүгін тарқатып айтқан қарқынды дамыған және инклюзивті экономика құру. Айтылу орында, ал орындалуы қалай болатынын уақыт көрсетеді. Гүлжан Марқабаева, Азамат Сәметов, Серік Қоңырбаев, Президент Теле радио кешенінің көмегімен жеті күн.